қостанай облысындағы құзырлық орындар өртенген орманды қалпына келтіруге қамданып жатыр бірінші кезекте күйген ағаштар кесіліп орны тазартылады ол үшін алдымен оталатын орманның ауқымы құжат жүзінде белгіленіп бекітілуі тиіс атқарылатын жұмысты жоспарлап заңдатыр бір апта көлемінде аяқталады алдымен аманқарағай ауылын басып өтетін халықаралық тас жолдың бойындағы өртенген ағаштар оталып орнына елу мың дана егілмек бұл жұмыс қазан айының соңына дейін аяқталады облыста жас шыбықтар өсіретін он тәлім бақ бар олардың жалпы аумағы үш жүз жиырма алты гектарға жуықтайды мамандар қазіргі жағдайға байланысты осындай ағаш тұқымын өсіретін орындарды көбейту керектігін айтады биыл қыркүйектегі алапат өрт қырық үш мың гектар орман алқабын жалмағаны мәлім за счет спонсорской помощи планируется построить питомник демеушілердің көмегімен озерный ауылының жанынан жас көшеттер өсіретін жабық тәлімбақ салу жоспарда бар аумағы 20 бүтін 10-нан 6 гектар сонымен қатар басаман орман шаруашылығының базасында жылыжай салу мүмкіндігі қарастырылып жатыр бұл аумақтар қажетті инфрақұрылыммен қамтылған егер жоба мақұлданса қосымша қаржыландыру қажет болады